проходила на Астана-арене, и единственный мяч забил в том матче Сергей Хижниченко. Сегодня Сергей на скамейке запасных, но, возможно, во втором тайме мы его увидим. Что касается двух других матчей, они проходили в рамках отборочного турнира 2006 года. Казахстан у себя дома проиграл в Алматы со счетом 1-2 грузинам, ну а в Грузии, в Тбилиси сыграл ничью 0-0. Кстати, тот матч проходил именно на этом самом стадионе в 2006 году. И тогда, в 2005 году, я извиняюсь, 8 октября 2005 года проходила эта игра. Но тогда стадион еще не носил название «Динамо-арена», а был национальный стадион имени Бориса Печадзе. И с 2011 года он переименован вновь, ему вернули название «Динамо». Абзал Бейсебеков, номер 21, Шамко, подача, будет удар! Можно было забивать, хороший момент имел Юрий Логвиненко, который сегодня выступает в центре обороны по 23-м номерам. Рядом с ним Сергей Малый, номер 2. Два центральных полузащитника, Самат Смаков, номер 8, Исламбек Куат, номер 5. По флангам расположились Гафуржан Суимбаев, номер 16. Грузии как раз таки выступает за европейские клубы. Хороший момент у грузинов, но немного завозился с мячом Жано Ананидзе. Тем не менее, мяч остается штрафной казахстанцев. Первый удар по воротам Давида Лори, наносил его Георгий Чентурия, полузащитник немецкого клуба Дуйсбурга. Но Давид с этой задачей справился. Смотрим еще раз момент. Никакого нарушения здесь, естественно, не было. Но это уже продолжение бомбардиром среди воспитанников казахстанского футбола. Хороший момент. Ну и Давид Лория спасает свою команду. Реагирует он на удар с близкого расстояния в исполнении Валерия Казаишвили, игрока голландского Витаса. Смотрим еще раз момент этой атаки. Блестящий сейф в исполнении Давида. Ну и не менее блестящая атака в исполнении грузин. Георгий Новоловский сегодня активно проводит, по крайней мере, первые минуты. Сенім бар. Нечан Турен орындауында ғайып добы. Бірақ топ маңдайшадан әлдеқайда биік кетті. Қазақстан құрамасының футболшыларына жиналатын кез келді. Іске шындап кірісетін сәт жетті. Болмаса Грузия құрамасы ойыншылардың ұшалып кетуі ықтимал. Қазірше бұл қарсылас өздерінің біз қорғаныстағы ойыншыларымыздың толықтай өз орындарына қайтып үлгергендігін көріп отырмыз. Дегенмен бұл қауіпті сәт, міне Сүйімбаев дер кезінде қажет уақытында қажет жерден табыла білді. Бұлай бейғамдық танытуға болмайды бізге, құрметті көрермендер. Міне өздеріңіз көріп отырсыздар. Окриашвили асырған допты қақпаға туралауға Чантурия үлгер алған жоқ. Дегенмен Абзал Бейсебековтің Исламбек Куат обыгрывает соперника, но тем временем 10 минут остается до конца первого тайма. Но у нас контратака хорошая, довольно-таки Сережа Мужиков в гордом одиночной передаче. И гол! Азат Нургалиев открывает счет в этом матче. Сережа Мужиков записывает результативную передачу на свой счет. Өте тамаша, Азат Нұрғалиев өзінің ұлттық құрама сапындағы екінші голын атап өтті. Өте тамаша, Азат. Және бұл шабуылды біздің ойыншылардың қалай керемет бастағандығын өздеріңіз көріп отырсыздар. Біз грузиндердің бұл кездесуде әрбір ойыншысының жеке дара тізгінді өз қолға алуға ниетті екендігін көргенбіз. Ал Қазақстан құрамасының ұйымдастырған қарсы шабуыл бұл командалық ойынның жарқын үлгісі. Серікжан Мужиков, міне оңға тамаша өтіп, Азатқа өте керемет пас шығарды. Ал бұл жерде Ревишвилиге қақпасын құтқаруға ешқандай мүмкіндік болған жоқ. Қазақстан құрамасының ойыншылары бізге бұл аяқталғаннан кейін ары қарай сабақтауға рұқсат беріңіздер. Канкава, міне оң қанаттан пас, бірақ біздің ойыншылар тағы да өз орындарында. Дегенмен грузиндер біздің қорғаныс шебіміздегі ойыншылардың қателігін ұтымды пайдаланды. Торника Крашвили, грузин, араға шамамен 2 минут салып есепті теңестіріп отыр. Торнике Крашвили өзінің ұлттық құрама сапындағы бүгін 5-ші голын соқты. Не, Канкава оң қанаттан бұл ойыншы өзіне Чантурия қалдырған допты Лорияның қақпасына тура бағыттаған екен. Әрине, Давид бұл жерде қорғаныстағы әріптестерінің өзінің допты көруге мүмкіндік бермегенін. Клейтон Пизани допты бізге берді. Және Қазақстан құрамасы ойыншыларының бұл кездесудегі
Екінші гол соғатын тамаша сәті, бірақта Азат Нұрғалиевке бұл жолы дәлдік жетіскен жоқ. Не біз бұл сәтті сіздерге тағы қайталап көрсетеміз. Я, Азат Нұрғалиев ойынға тыңнан қосылған. Если с мальтийским рефери пути Казахстана не пересекались на данный момент, то стоит отметить, что с резервным судьей сегодняшней встречи, который представляет у нас грузинский судейский корпус, однажды пути казахстанских клубов пересекались. Георгий Водачкори работал в качестве главного арбитра на матче квалификации Лиги Европы Астана-Ботев. Хороший момент был у сборной Грузии. Наносил удар Соломон Квиркели. Вот он крупным планом. Но мяч прошел над перекладиной ворот Плотникова. Смотрим еще раз. Ну, по крайней мере, у меня складывается такое впечатление, что Плотников контролировал полет мяча. Если бы мяч пошел чуть ниже под перекладину, то голкипер Кайрата сборную көрсету үшін күрсін операторлары Қазақстан құрамасының шабуылды қалай жалғастырғанды көрсете қойған жоқ. Самат және Саматтың бағыттаған тобы қақпадан қиыс кетті. Ал Ревешвили бүгінгі кездесуде Қазақстан құрамасы капитанының қандай мықты ойыншы екендігін білетін екі футболшының бірі. Бірақ Самат біздің өкінішімізге орай қарсыластың қақпасын дәл көздей алған жоқ. Егер Самат болса Владимир. Абу ойынға тыңнан қосылған Качарава. Не, 13-ші номердегі ірденелі шабуылшы. Біздің қорғаныс шебіздегі ойыншылар толығымен бұзып жарып өтуге тырысқан. Бірақ та Плотников пен оның қорғаныстағы әріптестері жарады. Міне, сіздер назарларыңызда Ника Качарава. Сондай ірденелі грузин шабуылшысы. Жасы 20-да. Бүгін ұлттық құрама сапындағы алғашқы кездесуін өткізіп отыр Ника. 1995 жылы 1 қазанда дүниеге келген, қазір Ресейдің Ростов футбол клубының сапында өнер көрсетеді. Қосалық құрамда отырған Қазақстан құрамасы. Системе немецкого клуба находился, в системе немецкого клуба. Шальке подавал очень и очень большие надежды, но он ошибается. Сергей Малый и Владимир Плотников выручает. Әлдеғайда жоғары команда қарсы тұрды, бірақ солай болы тұра Талғат Маруанлы Байсуфинов бастаған біздің команда өз ерінің мұндай.